Өмірдің жолы күрделі әрі бұралаң. Жаратушымыз оны ақ қарадан құраған. Қарасына пенде қамығып, кейде қанжылап, тағдыр талқысына еріксіз көніп шыдаған. Сондаймыз, біз де ерте кеттің құлыным, ішімізге толды запыран зайырлы қайғы мұң. Азамат болар зерделі таралар аты көпке деп, үміт күтіп, армандап едік жарығым. Кенеттен кеттің, сартап болып санамыз, ойласақ іштей қайғыдан күйіп жанамыз. Өткенді ойлап, келешектен үміт қып, аңсау менен өзіңді өтіп жатыр анамыз. 6 жыл өтті, бейнеңді қарғам сағындық, Алладан сұрап, қайырын жақсылығына жалындық. Алдың бейіш, артың нұр, шапағатың тесін деп, дұға қылып өзіңе, тағдырға біз де бағындық. Ия, ұлым, жан балам жомартым, мына дүниені бақи мекенге айырбастағаныңа да 6 жыл солай өте шығыпты. Жылда сары күздің сарғайған жапырақтары секілді, менің де жүрегімді сағыныштан сарыны билейді. Ол саған деген аналық сағыныш сезімі. Сенен мәңгіге айрылғалы, жылдар өтсе де мендегі сағыныш сезімі сөнбек емес. Керісінше, сарғайған, сағынған жүрегім одан сайын сыздап, ана көңілім алаң болады да тұрады. Сені іздейді, нұр бейнеңді аңсайды. Амал нешік, Алланың бұйрығына бас игеннен басқа шара жоқ. Жүрегіме дауа болары сенің сарғайған суреттерің ғана. Жылда осылай ақ дидарыңа қарап, сағынышымды басқандай боламын. Жомарт балам, сен біздің мәңгі жүрегімізде сақталасың. 6 жыл болды, алып жүрек тоқтағалы. 6 жыл толды, ұлымызды жоқтағалы. Алайда жомартымның нұр бейнесі көңілдерде мәңгілік сақталады. Жатқан жерің жайлы, топырағың торқа болсын, жан балам, жаным пейіштің төрінде шалқысын.